Қараганды облысының тілдерді дамыту жөндегі басқармасын имдастырумен тіл рухани қазынатты дөңгелек үстел өтті. Ишараға баспасөз өкілдермен тіл мамандары, өңірлердегі тіл бөлімнің башылары, оқытушылар және қазақ тілінде сөйлейтін өзге этнос өкілдер қатысты. Жиынды Қараганды облыс әкімінің орынбасары Әлібек Әлдени бастап жиналған қауымды мерекемен құттықтады. Облыстағы мемлекеттік тілде хабар тарататын ақпарат құралдарының санын арттыруға басымдық беріліп отыр. Бір ғана мысал, соңғы жылдары өлкемізде 4 бірдей қазақ тілді басылым шыға бастады. Аудандарға тегін таралатын Қасым журналы сияқты әдеби, мәдени басылымдар саны артуы да қуанышты жағдай. Ақпарат саласында мемлекеттік саясаттың бір жемісі биыл қабылданған масс-медиа туралы заңды электронды бақта отандық және қазақ тілдегі контентті 60%-ға дейін ұлғайту туралы норма бекітілді. Бұл қазақша сапалы контент санын арттыруға жасалған жағдай. Қазірдің өзінде дәстүрлі бақты былай қойғанда әлеуметтік желілерде, оның ішінде жастар арасында кең танымал TikTok-та қазақша контент саны күрт өсті. Егер де біз қазақ деген ұлт болып тұруды тілесек, қарнымыз ашпас қамын ойлағандай, тілімізді де сақтау қамын қатар ойлау керек деген Ахмет Байтұрсынұлы. Тіл рухани қазынатты дөңгелек үстелде тіл жанашырлары өздерінің ойларымен бөлісіп, мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыру әдістерімен бөлісті. Қазақтың арыстарының бірі Ахмет Байтұрсынұлының туған күні қазақ халқы тілдерінің мерекесімен қатар тойланатын мейрам. Осындай айтулы күнде тілді насихаттайтын іс-шараның мақсаты қоғамдық қатынастардың барлық салаларына қазақ тілінің мемлекеттік тіл ретінде қолданыс аясын кеңейтуге жағдай жасау, дейді ұйымдастырушылар. Тіл мәдениетін жетілдіру бағытында өңірімізде біршама жұмыстар атқарылып жатыр. Бүгінгі біздің басқосуымыз әр этнос, өзге этнос өкілдерінің қатыстыра отырып, қазақ мемлекеттік тілді жетік меңгерген біздің тұлғаларымыз бар, азаматтарымыз бар, ғалымдарымыз, басқа да әр салада қызмет жасап жүрген жерлестеріміздің басын қосып, бүгінгі мерекеге орай ой бөлісуге, өзіміздің алдымызда тұрған жоспарларымызбен таныстыруға басқосып отырмыз. Былтырғы жылы Сарыарқа 3 әдістемелік кешенін қолға алдық. Ол жаңа заманауи қазіргі технологиямен жабдықталған осындай оқулық болып табылады. Былтырғы жылы А1 деңгейлі оқулық шыққан болатын вебсайтымен, биылғы жылы А2, Б2 жаңағы оқулықтарымен вебсайтымен әзірленетін болады. Бас қосуға қатысушылар атқарылған жұмыстары жайлы есеп беріп, болашақта жоспарланып отырған бағдарламаларымен бөлісті. Сонымен қатар дөңгелек үстел барысында мемлекеттік тілдің дамуына үлес қосқан тіл жанашырлары Қазақстан Республикасының ғылым және білім министрлігінің, Қарағанды облысы әкімінің және тілдерді дамыту жөніндегі басқармасының алғыс хаттарымен марапатталды. Ақгүл Сұлтанқызы, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.